Қайырлы таң, құрметті көрермен, басты ақпарат арнада жаңалықтар студияда Динара Кунафина. Жасанды интеллект қазақша сөйлейді. Жыл соңында ауқымды модельдің қазақ тіліндегі алғашқы нұсқасы іске кіріседі. Сөйтіп мемлекеттік қызмет көрсету орындарында сізбен жасанды интеллект қазақша амандасып, қазақша қоштасса таңғалмаңыз. Істі де ана тілінде жүргізеді. Жасанды қызметкердің алғашқы нұсқасын тілшіміз Мөлдір Молдағали көріп келді. Сәлеметсіз бе? Мен Умай Смарт жүйелер және жасанды интеллект институтындағы сіздің виртуалды көмекшіңізмін. Бүгін сізге қалай көмектесе аламын? Дәл осындай виртуалды көмекшілер жақын арада кез келген халыққа қызмет көрсету орталықтары мен білім беру мекемелерінде, тіпті дүкендерде де қызмет көрсетуі мүмкін. Бұл жасанды интеллект үлгісіндегі ауқымды тілдік модельдің алғашқы қазақша нұсқасы болмақ. Қазылым деген жобаны жасып жатырмыз. Қарапайым тілде айтқанда, ол чат GPT деп айтуға болады, бірақ та ол қазақ тілінде сізбен сөйлесе алады, қойған қазақ тілінде сұраққа сізге жауап бере алады. Иә, жасанды интеллект үлгісі қазақ тілінде сіздің барлық сұрағыңызға еркін әрі сауатты жауап беруі үшін мұндағы басты жұмыс мемлекеттік тілдегі деректер қорын жинау екенін атап өткен жөн. Мысалы, қазіргі таңда виртуалды көмекшіні сөйлетуге қажет 30 миллиард қазақша дерек жинақталған. Өнімнің толық қолданысқа берілуі үшін мәліметтер қоры 100 миллиардқа жетуі тиіс дейді әзірлеушілер. Ғаламторда қазақ тілінде контент аз. Біз модельді қоссақ, әрине, модель қазақ тілінде болғандықтан ол да бір контент жасай алады. Өйткені сұрақ қазақ тілінде болады, жауап қазақ тілінде болады, солай ақпарат, мағлұмат көбейе береді. Жобаны әзірлеуге қатысатын жас ғалым өнімді жасап шығарудағы басқа да қиындықтарды атап өтті. Бұл виртуалды көмекші адамдармен араласатындықтан барынша шынайы болып көрінуі де маңызды дейді. Біз қазір жұмыс тобымен виртуалды аватардың тұлғасын жасауға көп көңіл бөліп жатырмыз. Себебі бұл көмекші адамдармен араласып, диалог құратындықтан оның ым-ишаралары, қозғалысы, бет әлпеті, тіпті эмоциясына дейін шынайы болып, көпшілікке ерсі көрінбеуі керек деп ойлаймыз. Жобаға деректерді жинау 42-те аяқталады, ал виртуалды көмекші 90-да жұмысқа кіріспек. Мөлдір Молдағали, Ырстанбек Оспанов, 24 кезет. Жасанды интеллект ауыл шаруашылығында да қызмет көрсетеді. Мәселен, сиырдың сүтін молайтуға сеп болмақ. Ақпараттық жүйе сиырдан сауылған сүтті әрдайым есепке алып, пайдасын анықтап отырады. Бұл фермерлердің бизнесті тиімді жүргізу үшін керек. Жалпы жаңа технология, цифрландыру ауыл шаруашылығында да дендеп ене бастады. Қазір мал шаруашылығын дамыту мақсатында берілетін мемлекеттік қолдаулар мен мемлекеттік қызметкерге онлайн жеткізуге болады. Субсидиялау механизмдері, сондай-ақ мал өнімдерін дайындайтын ветеринарлық препарат мен жемшөп қоспаларын өндіретін ұйымдарға есептік нөмір беру жұмыстары да қашықтан жүргізеді. Бұдан бөлек ветеринарлық анықтаманы да электронды желіден алуға болады. Жасанды интеллект элементтерін қолдану саласында, оның ішінде ірі қара малдың сүт өнімділігін болжау бойынша бірқатар бастамаларды іске асыру жоспарлануда. Осы бастама шеңберінде ірі қара малдың өнімділігі бағаланатын болады. Белгілі бір уақыт кезеңінде күн, апта, ай көлемінде бір сиырдан алынған сүт мөлшері есептеледі. Бұл негізгі көрсеткіш ретінде мал шаруашылығындағы экономикалық тиімділікті анықтауға мүмкіндік береді. Елде ауыл шаруашылығы тауарын өндіру көлемі ұлғайды. Мәселен, былтыр мал мен құс етінің өндірісі 120 мың тоннаға өсті. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 6,7%-ға артық, яғни 1 миллион 800 мың тоннадан 1 миллион 920 мың тоннаға жетті. Сүт өндірісінде де 3,7% өсім бар. Бір жылда сүт көлемі 122 мың тоннаға артып, 3 миллион 400 мың тоннадан асты. Алайда жұмыртқа өндірісінің қарқыны кеміді. Былтыр құс фермалары алдыңғы жылмен салыстырғанда 2,3%-ға аз өнім алды. Сөйтіп 4 миллион 400 мың дана жұмыртқа дүкендерге жол тартты. Келер жылы мал санағы жүргізіледі. Қазір дайындық жұмыстары басталды. Әдіснаманы сынақтан өткізу үшін тамызда пилоттық санақ үлгісі жүзеге асады. Жалпы мал санағы не үшін қажет? Оны тілшіміз Зарина Кап баяндасын.
Ұлттық ауыл шаруашылығы санағы 2025 жылдың 1-ші тамызы мен 31-ші тамыз аралығында онлайн режимде өтеді. Одан кейін 20-шы қыркүйек пен 20-шы қазан аралығында елді мекендерді аралау арқылы жүргізіледі. Шаруа немесе фермер қожалықтары және үй шаруашылықтары бойынша статистикалық деректер ауылдық округтер әкімдерінің деректері бойынша, әкімшілік деректер бойынша қалыптастырылады. Статистикалық ақпараттың сапасы тікелей осы ауылдық округтер әкімдері жүргізетін деректерге байланысты. Сала мамандары кейде ауыл шаруашылығы кәсіпорындары, жеке кәсіпкерлер мен фермерлер мал санын қосып, көбейтіп жазатынын айтады. Өйткені мемлекеттен көмек, субсидия алғысы келеді. Ал енді біреулер бар малын тіркеуден қашады. Себебі малы жоқ болса, әлеуметтік көмек алу мүмкін. Осындай себептерден шаруашылықтардағы мал есебінде айырмашылық көп. Ақпараттық жүйелердегі деректер бір-бірімен сәйкес келмей жатады. Сол үшін былтыр арнайы жұмыс тобы құрылып, тексеріс жүргізілген. Үкіметтің тапсырмасы бойынша уақыт берілді, мал мен құстың нақты санын айқындау үшін. Сол бойынша айқындалған деректерді бюро қайтадан қарастырып жариялады. Атап өткен жөн, осы нақтыланған деректер бойынша шаруа немесе фермер қожалықтары және үй шаруашылықтары бойынша ірі қара мал басының саны 26%, қой мен ешкі басы 16%, және үй құстары 38%. Кеміді. Жүргізілген есеп мал басының азайғанын көрсеткен. Енді санақ жүргізілсе, өрістегі сиыр мен қой, даладағы жылқының нақты саны айқындалуға тиіс. Ұлттық ауыл шаруашылығы санағының пайдасы, егер иесі қорадағы мал санын дұрыс көрсетсе, мемлекет тарапынан көптеген көмек алады. Мал санына қарай ветеринарлық екпелер тегін салынады. Табиғат апатынан өлген мал үшін өтемақы алуға да мүмкіндік бар. Біздерде ветеринария туралы заңымыз бар. Онда 25-ші бапта жазған, ол жеке тұлға болсын, ол жаңағы тіркелген юридический компания болсын, заңды тұлға болсын, ол міндетті деген идентификация жасауға, ол тіркелуге міндетті. Себебі оған тіркелмесе, оған ветеринарный врач емін жасалмайды, екпесін жасалмайды. Ол айналасына қауіп алып келеді, эпизоотиялық деген сөз бар. Соған байланысты, егерде соны заңда орындамаған жағдайда, административный кодекстің 406-шы бабы оған тиісті шараларды алады. Алдағы тамыз айында ұлттық ауыл шаруашылығы санағын өткізу әдіснамасын сынап көру мақсатында пилоттық ауыл шаруашылығы санағы жүргізіледі. Бұл сынақ санақ 20 өңірдегі 54 елді мекенді қамтиды. Зарина Кап, Абдулхамит Бөлекбаев, 24 кезет. Сөйтіп елде малға санақ жүргізеді. Ұлттық жоба экономикамыздың күре тамыры іспетті. Аграрлық саласын бүге шүгесіне дейін зерттеп, деректерді нақтылауға мүмкіндік туғызбақ. Ал бұл елдегі ағайынға, қарапайым шаруаға не береді? Жауабын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлынан естейік. Бәйтерек ауылының тұрғыны Жұпархан Мұсабаев 150 қой, 30 сиыр мен азына улақ жыл құстайды. Төрт түлігі түгел тіркелген, бірақ жайылымы жоқ, сондықтан шаруа мал санағы жүргізіліп, әр басына бағатын жер берілсе дейді. Бұл ең бірінші керек шаруа ғой біз үшін. Ең бірінші қажетті шаруа ғой. Мал санағы жүргізілгеніне, малдың санағы, оған сәйкес жер болса, жер болмағаннан кейін мал ұстауға мүмкіндік болмай тұр ғой. Әйтпесе осында Бәйтерек ауылында тұратын осы халықтың, енді айту 100% демейін, енді айту 50-60% мал ұстайды. Статистикалық мәліметке сүйенсек, соңғы жылдары солтүстік Қазақстан облысында жылқы, ірі қара мал мен қой, ешкі 5%-ға азайған. Оның басты себебі осы жайылым жердің жоқтығы. Қазір ауылдағы ағайынның қолында 900 мыңға жуық мал бар. Бұл ресми мәлімет. На 1 июля текущего года по области. Осы жылдың 1-ші шілдесіне берілген дерекке қарағанда облыс бойынша ауылды жердегі 113400 ауланың 44900 ғана мал мен құс ұстайды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 12%-ға кем. Қазақстанда мал басы соңғы рет 2007 жылы есептелген. Енді ауыл шаруашылығы санағы келесі жылға жоспарланып отыр. Бұл мақсатқа 5,2 миллиард теңге бөлінеді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, 24 кейзет.
елде биылдыққа мал саны азайған. Ұлттық статистика бюросының дерегіне қарасақ, 2024 жылға бірінші маусымдағы есе бойынша ірі қара мал саны 9 миллион 939 мың, ал бұл көрсеткіш былтыр 10 миллион 174 мың бас болатын. Ал 2022 жылғы көрсеткіш 8 миллион 538 мың, яғни былтыр көбейгенмен биыл азайған. Қой мен ешкіде 2000 жылдан 2023-ке дейін 7 миллионға өссе, биыл 1 миллионға азайыпты. Жылқы саны 2022-ке қарағанда былтыр 1 миллионға артып, ал биыл кеміді. Елдегі доңыз саңында да 2022 жылдан бері едәуір құлдырау бар. 2023 жылы 654 мың болса, биылғы есеп бойынша 588 мыңға тұрақтаған. Жалпы мал басының кемуі бізде ғана емес, бүкіл әлем елдеріне де тән. Бұған басты себеп климаттың өзгеруі, ғаламдық жылыну, экологияның нашарлауы. Бұл туралы Ернат Мелсұлынан білейік. Ернат, қайырлы таң. Енді бұдан өзге қандай себептер бар малдың азаюына? Қайырлы таң, Динара. Мал санын қолдан азайтып жатқан елдерде бар, әсіресе зеңгі баба тұқымына тықыр таянған секілді. Басқа да себептерін шартарапта айтамын. Австралия билігі сиырдың санына жете алмай жатыр. Шартарапта жалғастырамын. Австралияның статистика бюросының ресми есебі бойынша 26 миллион мал бар. Ал Куинсленд университеті өзінше зерттеу жасап, мал басы 35 миллион болды деп мәлімдеді. Даудың басы сиыр болып шықты. Шамамен 10 миллион ірі қара ресми санаққа енбей қалған. Қалымдар бұл теріс мәлімет үкіметтің зиянды газ қалдығын азайтуға арналған жоспарына кері әсер етеді деп қауіптенеді. Өйткен есепке кірмей қалған сиырлар метан газын бөлуді жалғастыра бермек. Кейінгі 5 жылда Австралиядағы сиырлар миллион тонна метан газын бөлген. Қазір статистика бюросы қайта зерттеу жүргізуге шешім қабылдады. Елдің бұрынғы ауыл шаруашылығы және су ресурстары министрі сондай-ақ 4 жыл премьер-министрдің орынбасары болған қазір ұлттық партия атынан депутат Барнаби Джойс тіптен тосын ұсыныс айтқан. Ауаға бөлінетін метан газының қалдығын 2030 жылға қарай 30%-ға қысқартудың бірден бір жолы қолға мылтық алып, малдарды ата бастау керек. Латын Америкасында мал саны бойынша Бразилия 48 миллион баспен бірінші орында тұр. Ал одан кейінгі орындағы Аргентинада 13 миллион 700 мың бал бар екен. Былтыр одан 700 мың басқа көп болған. Тиісінше елде ет жеушілер қатарда азайды. Аргентинада биыл сиыр етінің сатылымы өткен жылмен салыстырғанда 16%-ға төмендеген. Өйткені еттің бағасы удай дейді тұрғындар. Бір аргентиналық былтыр жылына орташа есеппен 22 келі ет жесе, биыл бұл көрсеткіш 44 келіге түскен. Елдегі инфляция қазір 300%-ға жуықтап қалды. Негізі аргентиналықтар ет жемесе тұра алмайтын халық. Тоңазытқышта тым құрғанда бір кесек ет тұруға тиіс. Бірақ қазір біздің қымбатшылық жайлап алды. Мына түрімен етте көзден бұлбұл ұшатын тәрізді. Метан қоршаған ортаға төндіретін қауіп қатер бойынша көмір қышқыл газынан кейінгі екінші зиянды қалдық. Мамандардың мәлімдеуінше бір сиыр жылына 100 келі метан газын бөледі екен. Мендегі ақпарат осымен тәмәм. Сөз сізде, Динара. Ернат, ал ірі қара мал саны бойынша топ 5-тікті атай аласыз ба? Біріккен ұлттар ұйымында осындай мәлімет бар. Осы ұйымға қарасты дүниежүзілік азық-түлік және ауыл шаруашылығы мекемесі әлемде осы ірі қара саны бойынша үздік 5-тіктің қатарында бірінші орында Үндістан болу керек. Үндістан, сосын Австралия, Аргентина, ақш Қытайды кіргізеді. Жақсы. Рахмет жауабыңызға. Біз жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырайық. Көктемгі тасқын Көкпекті мен Тассай ауылы арасындағы көпірді бұзып кеткен еді. Сол кезде жергілікті әкімдік тұрғындарға өткен қайта салынады деп уәде берген. Алайда 4 айдан бері ешқандай жұмыс жүрген жоқ. Енді қыста орталыққа қатынай алмай, отын сусыз қаламыз ба деп алаңдаған халық жауаптылардан көмек сұрап отыр. Мәселенің аужайын әріптесім Рүстем Қайратұлынан білейік. Тассай ауылынан Көкпектіге дейін шамамен 60 шақырым жері.
Ал екаралықты жалғап тұрған бұл көпір 2012 жылы салынған. Көктемдегі қатты су тасқыны кезінде көпірді қарғын су шайып кетті. Қазір ауыл тұрғындары орталыққа қатынай алмай қиналып отыр. Жолдың азабын көріп келе жатырмыз. Ауданға бір жаққа шықтық. Қазіргі момент, қазіргі уақытта ақша бөлінді дейді. Енді ол сметалық документация жасалып жатыр дейді, бірақ ол рөуіне бір жармай, жиын ошын 5 айдай уақыт керек дейді. Жол оғынға дейін қыс қар жауып кетсе. Көпірді қарғын су шайып кеткен кезде жергілікті билік уақытша өткел салып берген, бірақ тұрғындар оның сапасына күмәнмен қарайды. Өткені жауынды күндері жүк көліктері өте алмай жолда қалған. Енді ауыл халқы күзде отын көмірсіз қаламыз ба деп алаңдап отыр. Тірліктің бар осы жолменен. Егер бұл көпір құлап қалып жөнделмесе, халық қатты тауқыметтер тартады. Өйткені мына көпірдің октябрь ноябрь айында бізде қазан қарашада қыс ерте түседі. Үлкен мешіндер өте алмайды. Ең бірінші отын келе алмайды ауылға. Мынау жатқан Шалғайдағы ауылға. Содан кейін ауырып сырқап қалған кісі болса, машина де бара алмайды жедел. Ана жерде ана уақытша көпір салып қойды ғой. Жүрінде трактор қоямыз дейді қысқыға. Жүрінде трактор деген ол өтірік алдамшы нәрсе. Қыстың күні ол жерден өздерің көрдіңдер ғой, ана жерден қар толтырып тастайды ананың бәрін. Ол жерден техника жүріп, жүрінде трактор әрекет жасайды дегенге мен сенбеймін. Аудан әкімінің міндетін атқарушы қысқа дейін жасап үлгермейміз деп қысқа қайырды. Айтуынша қазір жобалық сметалық құжаттар әзірленіп жатыр. Бұған бюджеттен 21 миллион теңге бөлінген. Обезноймен өтетін жағдай болатын болса, біз жағдай жасап беріп отырамыз. Ол жерге дежурный техника қоямыз, қар бастырмаймыз. Ол жол болса да, мысалы қар жауса да алғызып отырамыз. Ол жерге ответственный техника қоямыз. Баға да өсіп бейді, өйткені пір-пірмәділдермен біз сөйлесеміз. Аудан әкімдігі көмірдің бағасы қымбаттамайды, ал жолаушылар жолда қалмайды деп сендірді. Осылайша Тассай ауылының тұрғындары осы қысты уақытша өткелмен жүріп өткеруге мәжбүр. Рүстем Қайратұлы, Берік Жобалайұлы, 24 кезет, Абай облысынан. Ақтөбе облысында «Таза Қазақстан» акциясы аясында республикалық маңызға ие жолдарда тазартылып жатыр. Күн сайын сервистік компаниялардың 400-ге жуық жұмысшысы еңбек етеді. Олар жеті бағыттағы жол бойында күл қоқысты жинап қана қоймай, автотұра және демалыс орындарының аумағын да тазалайды. Қызметкерлер тал теректерді күзеп, жол белгілерін жуып бояйды. Істен шыққан шамдарды да ауыстырып жүр. Облыс Еуропа мен Орталық Азия елдерін байланыстырады, сондықтан күре жолдың тазалығын сақтау басты міндеттің бірі. Бүгінде өңір бойынша республикалық маңыздағы жолдардың жалпы ұзындығы 1870 шақырым. Күніне мыңдаған жеңіл және жүк көлік жүреді. Таза Қазақстан экологиялық акциясы басталғалы жол бойынан 5000 тонна қоқыс жиналған. Қазіргі уақытта осы жол жиегіндегі жарық шамдарын қондырып отыр, істен шыққандарын. Күнде біз 100-150-200 штуктай ауыстырамыз. Түнгі уақытта жаңағыдай жол жүргізушілеріне көріну үшін осындай жарық шамдарын қондырамыз осы жол жиектеріне. Және де өзіңіз көріп тұрғандай жол жамылғысында шұңқырлары болып жатса, оларды да ауыстыру жұмыстарын жүргіземіз енді. Испанияда күн райына байланысты қауіптіліктің жоғары деңгейі жарияланды. Өйткені күн шыжып тұр. Оңтүстік өңірлерде температура 44 градусқа дейін жетеді. Синоптиктер ыстық әлі бірнеше күн басылмайтынын ескертеді. Елде орман өртіне қарсы дайындық шаралары күшейтілген, ал далада еңбек ететін қызметкерлердің жұмыс күні шектелді. Негізі жұмысымыз оңай емес қой, ал мынадай ыстықта тіптен қиындап кетеді. Күн астында жүріп қатты шаршаймыз, өзімізді нашар сезінеміз. Қытай ғалымдары жаңбыр тамшыларынан электр тоғын алуды үйренді. Олар бұны іске асыратын генератор ойлап тапқан. Мұндағы басты элемент су жұқтырмайтын қабыршақ. Тамшылар тигенде ол пішінін өзгертіп қайта қалпына келеді. Соның нәтижесінде электр энергиясы пайда болады. Ғалымдары бұл қуат көзі жарық диодтары мен желдеткіштер жұмысын қамтамасыз етуге жеткілікті деп отыр.
Оңтүстік Кореяның Тегу қаласында Орталық Азия елдерінен келген бір топ реабилитолог дәрігер тасымалданып жатыр. Олардың ішінде Алматы қаласының нөмірі бірінші клиникалық ауруханасының реабилитологы Жансая Құлымжанова бар. Жерлесіміз өзге елдердің мамандарымен бірге бір ай бойы науқастарды оңалту мен диагностикалық процестерді бақылайды. Тәжірибе соңында дәрігерлер халықаралық ынтымақтастық бойынша өз ұсыныстарын ортаға салады. Іс-шараны Корея Орталық Азия ынтымақтастық форумының хатшылығы ұйымдастырып отыр. Корея, да, дәл осы реабилитациялық орталықта екі немесе үш айға дейін емдеу жүргізіледі екен. Ал мен жұмыс жасайтын бізде екінші этап деген бар реабилитацияда. Сол жерде 14 күнге дейін қана жұмыс жасау болады. Егер қиын дәрежелі науқастарға көбірек уақыт бөлінетін болса, жағдайына байланысты, онда нәтижеде өте жақсы болады деп ойлаймын. Біз Орталық Азия елдерінің өкілдерімен тығыз қарым-қатынас орнатқымыз келеді. Клиникамызда жыл сайын 14-тен астам елден дәрігерлер, медбикелер, студенттер келіп тағылымдамадан өтеді. Олар тренинг арқылы Кореяның медициналық, әкімшілік, сақтандыру, жедел жәрдем, оңалту және диагностикалық жүйесін жақынырақ танып біледі. Эфирде 24 кезет таңы жаңалықтарым жалғастырайық. Жаз басталысымен қауын қарбыздың пісуін күтеміз. Ал ерте піскен қарбыздың құрамындағы нитраттар қаншалықты зиянды? Қоспасыз қарбызды қай уақытта жеуге болады? Тілшіміз тарқатсын. Қарбыз 90% судан тұрады. Мәйегінде ақуыз бен май болмаса да қуат беріп шөл басады. Құрамында небір дәрумендер бар. Қарбыздың да пайдалы жағы бар ғой. Пайдалы жағы ол қанды тазартады. Көп жеп қойсақ, мысалға мочевой пузырь тазарады. Бүйрек ауруларына тоже тазартуға болады. Мысалға бүйректе болатын конкременты, тастар болады. Оларды расщепляет. Алайда кез келген тағам шамадан тыс тұтынғанда зиянын тигізуі мүмкін. Жұрт сүйсініп жейтін қарбыздың да зиянды тұсы бар. Осы қарбызда өте көп 100 грамм мөлшеріне алған кезде 10-15 грамм оның ішінде жаңағы глюкоза. Бұл сахарный диабет, және қант диабетімен ауыратын науқастарға өте болмайды. Ішінде өте көп қант болғандықтан және де су болғандықтан зәр шығару жүйесі ауыратын адамдарға зиянды болып келеді. Сондықтан ондай адамдар күн егер жегісі келіп жатса, бір штук, екі штуктан артық тұтынбағаны абзал. Сондай ақ қазір қарбыз бен диета ұстайтын адамдардың да саны артқан. Дәрігер Рузанна Жанболатқызының айтуынша, күні бойы тек қарбызды жеу ағзадағы калий мөлшерін арттырады. Калий деңгейі жоғарласа, оны гиперкалемия деп атайды, ал оның көбеюі адам өміріне қауіп. Қарбызды диета ретінде көріп, көбінесе қарбызбен ғана тамақтанып, сол арқылы күні кешке дейін, мысалы таңертең түс уақытында кешке тек қана қарбызбен тамақтанатын адамдар бар. Өйткені жаңағы салмақ түсіреміз деп, соның кесірінен көлемін көп жеу арқылы осы калий мөлшерін көбейтіп, гиперкалемияның әсерінен ауруханаға түсіп жатқан адамдар естейміз. Сондықтан да қарбызбен диета сақтамаған дұрыс. Қарбыз аллергия тудыруы да мүмкін. Оның гүлдері амброзиямен тозаңданады, ал ол ең аллергенді арамшөптердің бірі. Сондықтан қарбыз аларда барынша сақ болған жөн. Зарина Кабдиасков, Ламбаев, 24 кезет. Қазір бақша өнімдері жаппай сатылып жатыр. Жеміс-жидекпен қатар қарбыз қауында көп. Бұлайғы жұрт қарбыз қауында әбден піскен соң күзге салым жеу керек дегенді айтады. Ал оның нақты пісетін уақыты қашан? Осы және өзге де сұрақтарға студия қонағы санитариялық эпидемиологиялық қызметтің дәрігері Марал Үмбетова бізге келіп жауап беріп отыр. Марал, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы енді жас шығар шықпастан осы қауын қарбызды жеуге ұмтыламыз ғой. Ал оның сапасына біз қалай мән береміз? Қайырлы таң. Ең бірінші жалпы қарбыз қауындарды жеуді біз маман ретінде жаз мезгілінің соңғы айларында жеуге кеңес береміз. Екіншіден оны сатып алатын жерді құптап таңдау керек. Яғни біз ол тұтынушы ретінде сіз оның сертификатын мамандардан тексерістен өткендігін көрсетуге талап ете аласыз. Яғни сертификаты бар жерлерден ғана сатып алуларыңызға кеңес береміз. Және де үшіншісі, әрине қарбыздың сырт келбетіне қарап анықтай аласыздар. Сырт келбетіне қалай?
Мысалы, қарбызда, біз жалпы маман ретінде қарбыздың кішкентайын тұтынуға кеңес береміз. Себебі ол тым үлкен, тым мөлшерден тыс болатын болса, яғни ода нитраттар көп деп есептеледі. Себебі ол дәу боп өсу үшін оған көп мөлшердегі нитраттар кетеді. 6 немесе 10 келі арасындағы жалпақтау келген қарбыздарды тұтынуға кеңес береміз. Және сыртынан ұрып қараған кезде дауысы анық шығу керек. Және де мынау сыртындағы ақ жолақтары жуан болу керек. Яғни сырты түсі қанық болу керек. Яғни мынау мына жердегі сабағы ол құрғақ болу керек. Және де сарғыш түсті болу керек. Және күнге жататын жағы мынасы сіз студияға келген қарбыз сияқты сарғыштау болу керек. Әрине, аха. Бұл енді сыртқы келбет. Ал ішіне үңілсек қарбыздың, мысалы жаңа нитраттар деп кеттіңіз. Олардың саны қанша мөлшерден асу керек? Мысалы қауында қалай, қарбызда қалай? Жалпы Кеңес одағының техникалық регламенті 2011 жылғы азық түлік қауіпсіздіктері бойынша қарбыздың мөлшері 60 миллиграмм килограммнан аспауы керек. Яғни біз оны үш түрлі бағытпен, үш түрлі жолмен анықтаймыз. Яғни біріншісі ол янометр жол, ол зертханада арнайы жаңағы нелермен, құрылғылармен, арнайы өзінің қоспаларымен жүзеге асырылады. Екіншісі ол экспресс тест дейді ғой, яғни жылдам көрсететін бұл нитрат таяқшалары арқылы анықталады. Ал үшіншісі СОИКС құрылғысы арқылы анықталады. Мен сізге жасап көрсетейін. Бірінші айтып кетейік, мына тұтынушылар қалай біледі оның қауіпсіз екенін? Жалпы оны кім тексереді негізі бізде? Жалпы оны бізде мамандар тексереді, бірақ енді сатып алып тұрған санэпидемстанция, яғни осы біздің санитарлық эпидемиологиялық қызметінің мамандары тексереді. Бірақ енді сатып алып тұрған адамның барлығына тексеріп алу қолжетімсіз. Сол тек жаңағы айтқан кеңестер бойынша ғана сыртына қарап таңдай алады. Жалпы тұтынушы нені талап етуге тиіс? Мысалы, сататын орындарға барған кезде, қазір дүкендерде ғана емес, сонымен қатар жол жиегінде де қауын қарбыздар көп болып сатылады ғой. Сол кезде сертификат талап етті орынды ма? Әрине, орынды. Сіз сертификатты көрсеттіңіз деп айтуға сіздің құқығыңыз толықтай бар. Яғни ол, біз айтады, партия дейді ғой, бір партия біз толықтай мамандардың тексерісінен өтеді. Сол кезде барып сертификат беріледі. Сіз сертификат сұрауға толықтай қақыңыз бар. Яғни ішіндегі мына пестицид тыңайтқыштарды да осы құрылғы арқылы тексеруге болады. Иә, әрине. Көрейікші біз. Эксперимент жасап көрейік. Біріншісі бұл нитрат тест арқылы, яғни экспресс нитрат таяқшалары арқылы. Бұл енді әркімнің қолында бола бермейді. Бірақ қарапайым жұрт оны қалай тексереді? Тек қана сала мамандары ғана көз жеткізе алады ғой. Көз жеткізе алады. Мен қазір бірінші мен тағып алайын. Бұл енді қол жетімді ме жалпы дәрігер? Жоқ. Ол негізі қол жетімді, бірақ оны барып сіз әр қайсысы арбузды тексеруіңізге мүмкіндік болмайды деп ойлаймын. Мына осылай саламыз да. Сіздер негізі әр сауда орындарында осылай тексересіздер, иә? Иә, әрине. Ол жол жиегінде болған жаңа қарбыздар болса да тексерістен өтеді ме? Иә, міндетті түрде өтеді тексерістен. Яғни таяқшаларды біз салдық. Қазір оның түсі өзгереді ме? Иә. Түсі өзгереді, өзінің берген мөлшері бойынша бар. Мен құрылғымды қосып қоя салайын. Міне, біз осындай түс берді. Яғни бұл бізде 10 миллиграмм килограммды көрсетіп тұр. Яғни бұл жерде әр түстің атауы берілген екен, сандық. Біз бұл қарбыздығы жаңа айтып өткенде 60 миллиграмм килограммынан жоғары болмауы керек. Яғни біздігі жоғары емес. Біздікі 25-ті көрсетіп. 25-ті көрсетіп тұр біздікі. 60-тан жоғары болса, ол 60-тан жоғары болса, нитрат улануға қаупі бар деген сөз, нитраттар көлемінде көп деген сөз ішінде. Одан кейін мынау СОИКС құрылғысы. Оны нитрометр деп те атап жатады, иә? Нитрометр деп, аха. Осылай тығамыз. Әрине енді, қарапайым жұртта бұндай құрылғының болуы жақсы болатын еді, бірақ біз енді көзбен мөлшерлеп нитраттың шамасын білу енді кішкене қиынға соғады. Сол үшінде мамандар тексерілген сертификаттары бар жерден тұтынуға кеңес береміз. Ол тексеру жиілігі қалай жүреді? Мысалы, күнде тексересіздер ме? Біз ең бірінші ол жаңағы
сатылымға келер алдында тексерледі, және одан кейін тек қана арыз шағымдар арқылы барып тексерледі. Яғни маусым басында бір рет тексерледі. Одан кейін бармайсыздар, иә? Міне көлемі шықты. Бұл жерде менің көрім бойынша нольді көрсетіп тұр. Аха. Яғни ол нормадан тыс емес деген сөз. Құрамындағы нитраттар саны мөлшерден тыс емес. Мөлшерден тыс емес. Яғни мына жерде 25 көрсетті, жаңа 0 көрсетті. Сонда екеуінің айырмашылығы? Айырмашылығы ешқандай да жоқ. Ең бастысы 60-тан аспаса болды. Бұл бізде құрылғы, бұл жерде біздікі. Көрерменге бір көрсетіп қалайық. Қайда көрсетті? Бірін жаққа бір көрсетті жеріміз. Жоқ, сандық. Бұл жерде сипаттамасы 0-ді көрсетіп тұр. 0-ді көрсетіп тұр, және астындағы қорытындысы нормадан тыс емес дегенді көрсетіп тұр. Ауытқымаған дегенді көрсетіп тұр. Ал біздің нитрат таяқшалары арқылы да 60-тан аспағанын көріп тұрмыз. Яғни екеуінің жауабы бірдей. Бұл қарбыз нормадан тыс емес. Яғни жеуге болады. Тұтынуға болады. Түр түсіне қарап, мысалы, кейбір тұтынушылар айтады, қызыл түсті таңдасақ неғұрлым тәтті болады деп. Бірақ кейбір деректерге қарағанда, биыл оның үстіне биыл улану да деректері бар екен. Жалпы биыл уланғандар бар ма? Жоқ. Биылғы 2024 жылы осы уақытқа дейінгі қарбыздан уланғандар болған жоқ. Қауыннан бірнеше жерде осылай нитраттардың көлемі артық болып анықталды, артық болған анықталды, бірақ осы қарбыздан анықталған жоқ биылға. Ал осы токсикологиялық қауіптерді қалай анықтаймыз біз? Болып қалған жағдайда, мысалы, денемізде қандай да бір симптомдар келіп қалса? Бұл жалпы нитраттар мөлшерден тыс ағзаға түскен кезде, ол нитраттар, яғни нитриттерге, улы нитриттерге айналады. Яғни атап өткен кезде ол қанның мөлшерін гемоглобинді медгемоглобинге айналдырады да, қан қысымы қысылады, яғни қан қысымы төмендейді, бас айналады, диарея, жаңағы ауырсыну, құсу, әлсіздік белгілері сезіледі. Сол, яғни бұл уланудың белгілері болып есептеледі. Сол кезде міндетті түрде жедел жәрдемге хабарласып, мамандардың көмегіне жүгінуді кеңес береміз. Қауын, қарбызды айтты, қауында да солай тексерледі? Әрине, әрине, екеуінде бірдей. Қарбыз бен қауын ғана емес, барлық өсімдік, барлық жидектердің барлығы, барлық жеміс жидектер, көкөністердің барлығы осы жолдар арқылы тексерледі. Барлығының нитратына тексереміз. Және де біздің бір беретін кеңесіміз, енді қарбыз бен қауын үлкен болғандықтан, ал жалпы көкөністер мен жидектерде көп нитраттың мөлшері қабығында болады. Яғни біз қабығын ашып тастап жейтін болсақ, оның нитраттардың 50%-нан біз араламыз. Рахмет, Марал ханым, өте өзекті тақырыпты қозғадық. Құрметті көрермен, біздің эфирде болған санитарлық-эпидемиологиялық қызметтің дәрігері Марал Үмбетова. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Өзгеде жаңалықтар, қазақ жазуы кемі 3,5 мың жыл бұрын пайда болған. Бұған дәлелде бар, ғалымдар тастағы жазуларды оқып, оның мазмұнын айқындаған. Мамандар есе жоқ ескі заманнан жеткен дүниелер жазу сызу өнерінің ұлы даладан басталғанына шек келтірмейді. Тілшіміз Асан Темір қаршығалын тыңдайық. 1900 жылы ағылшын археологы Артур Еванс Крит және Кипр аралдарындағы көне қаланың орнын қазып, жазуы бар қыш тақтайшалар табады. Бұл жазуларды кейін 1953 жылдары ағылшын архитекторы Майкл Вентрис оқып, Кипрді мекендеп, кейін үстісі жоғалып кеткен халықтан қалған мұра деп баға берген. Бұдан әрі, яғни 2000 жылдардың басында ғалым Амантай Айзахметов осы қыш тақтайшадағы жазуды зерттеп, бұл қазақ жазуының алғашқы нұсқасы екенін дәлелдейді. Бірақ өзі көп ұзамай қайтыс болған. Мынаны мен аштым деп айта алмаймын. Ананың аруағының алдында да, өзімнің арым алдында да. Ашқан Амантай, оқыған Амантай, қыстық саждағы жазудың жазылған уақытын мен есептегенде, мына ғалымдардың анықтауы бойынша 3500 жыл. Сөзім мына мінекей. Анама тор июмы, ес айым, құл айлас, ана әрісі тон өссі, ата хас оқ өссі, ел керек ет ұл өссі, ана таққу.
Ғалымның айтуынша, дәл осы сөздің түпкі аудармасы ата көрген оқ жонар, ана көрген том пішер. Бұл көзі тірісінде Амантай Айзахметовтың анықтағаны. Бұл бір ғана жазу, ал табылғаны 10 мыңнан астам қыш тақтайша, бірақ олар толық оқылып, зерттелмеген. Негізі ресми туркологиялық зерттеулердегі ресми дерек бойынша қазақ жазуының тарихы 7-ші ғасырға апарып тірейді. 7-ші ғасыр 683-ші Мойыншор ескеркіші ең алғашқы жазылған ескеркіш, яғни тайға таңба басқандай қып жылы көрсетілген ескеркіш ретінде тіркелген. Түркологтың айтуынша, қазақ жазуының тамыры тым тереңде жатыр. Ол бұл орайда шумер тілін зерттеген ғалымдардың сөзін алға тартады. Түрк халықтарынан шумер тіліне сөздер жеткен. Яғни жер деген тир деп жазылған, есік деген гешик деп жазылғандай, осындай 200 сөз келтірілген. Осыны негізге ала отырсақ, онда біздің жазу тарихымыз, жалпы сөздік қор байлығымыз сонау шумер дәуіріне дейін барады. Сөз тарихи дерек, сөз адамның, біздің ата бабаларымыздың, біздің халқымыздың қазақ тілі, біздің халқымыздың шежіресі. Бүкіл тарих сөзде тұр, сөзді Құдай жаратқан жоқ, адам жаратты. Оның адам жаратқаны күні бүгінгі дейін сөз жаратып келатырмыз. Қазақтың сөзі жазу тарихы тым әріде жатқанымен зерттеуі кемшін. Қазір қолда тамтымдап жеткен деректер ғана бар. Бұған кеңестік идеология мен мұрағаттардың жабық болуы және көптеген кітаптардың қасақана жойылып кетуі себеп. Ал тәуелсіздігіне кейінде ғана қол жеткізген қазақ шетелдің мұрағаттарынан енді ғана сыр тартып жатыр. Мұның сыртында көнеден жеткен тастағы жазуларды оқитын білгір маман да жоқтың қасы. Асан Темірқаршығұлы, Ербол Дайыров, Ғалымжан Абдылахат, 24 кезет. Әртесіміз Ернат Мелісұлы тағы бір рекорд жасады. Оған жаңа сертификатты Қазақстан рекордтар кітабының ресми өкілі Қуандық Құдайбергенов тапсырды. Ернат 2 жыл бұрын Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойына орай 30 күнде 3000 шақырымды велосипедпен жүріп өткен еді. Қостанай облысындағы Ақкөл ауылынан жолға шыққан велошабандоз Ақтөбе, Атырау және Маңғыстау облыстарын аралады. Және 4 облыстағы 30 музейді әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирде таныстырды. Одан әрі Каспий асып сапарын Грузия, Түркия жерінде де жалғастырды. Осылайша 5555 шақырым жер жүріп, 55 күнде Стамбулға жеткен. Ернат Мелісұлы бұған дейінде 2 мәрте рекорд жасаған. Алғашқыда қақаған қыста 150 шақырымды жүріп өтті. Бұл қашықтықты 2022 жылдың 10 ақпанында 9 сағат 56 минут өткен. Екінші рекорды Оразадағы 99 шақырым велошеруі. Ола 28 градус ыстықта 5 сағат 57 минутта 109 шақырымды басып өтті. Ернат бауырымыз атақты, белгілі, жалғыз Қазақстанға емес, әлемге танымал қазір велошабандоз. Сосын көп жағдайда кісілер мән бермейді, ол жай велошабандоз емес, спорт велосипед емес, трекке айналған велосипедтермен рекордтарды орнатып жүрген. Яғни ауыр велосипедтер, көбінесе тау таспен жүретін велосипедтер. Сондықтан ондай велосипедтердің, былайша айтқанда, онымен жүрудің өзі аяққа да, денсаулыққа да әсер ерекше, өйткені ауыр велосипед, көрдіңіз ба? Жалпы Ернат алғашқы велошеруін Астананың 20 және туған жері Ақтоғайдың 90 жылдығына арнап бастаған. Содан бері республикалық және халықаралық деңгейде 13 велошеру өткізді. Әріптесі біздің велошабандоз ретіндегі түпкі мақсаты дүние жүзін велосипедпен аралап, Қазақстанды таныту, елді насихаттау. Ақтөбеде иісшіл иттердің жарысы өтіп жатыр. Кинологтардың сайысында батыс өңірдегі әскери бөлімдер арасында үздіктер анықталады. Қызметтік иттері жарылғыш заттармен есірткі іздеп, ізгесі өтейіз. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Артур Әменов Ақтөбеге 2 күн бұрын келген. Радмир аталатын иті жергілікті табиғатқа үйреніп, сайыс өтетін орынға әбден бейімделуі тиіс. 10 жылға жуық иісшіл ит баптап жүрген кинолог бірінші кезекте жануардың көңіл күйіне аса назар аудару керек дейді. Адам іздеуге арналған ит деген сотталған қашқан кезде осы итпен барамыз біздер. Адам жоғалған жағдайда онда біздерді шақыртады, сол кезде барамыз. Былтыр Жаңаөзен қаласында өткен осы батыс РГК жарысында осы итпен Раскной несінде бірінші орын алып қатырды.
Сайсқа Атырау мен Ақтау, Жаңаөзен, Орал және Ақтөбе қалаларынан 15 сарбазбен қызметтік ит қатысып жатыр. Бірінші кезекте кинологтың шымырлығы мен жануардың дене тұрпатының мығымдығы анықталады. Бұрын кинологияда негізінен неміс овчаркалары жүрген болса, соңғы жылдары кинологтар бельгиялық овчарканың малинуа тұқымын таңдай, себебі бұл иттер өте төзімді келеді. Жоғалған адамды 6 сағатқа дейін тоқтамастан іздеуге бар. Бірақ бұл жолы орман ішінде жасырынған адамды 15-20 минут ішінде табу керек. Сонда ғана ұпай жазылады. Жарылғыш затын іздегенде де ишілет аса мұқият болуы тиіс. Себебі шалт қимылдан жарылып кету қаупі бар екендігі ескеріледі. Вводим для собак по поиску взрывчатых веществ. Жарылғыш заттарды іздейтін иттерге жаңа иістерді үйретіп жатырмыз. Бұрын химиялық жасанды бұйымдар қолдансақ, қазір тротилдің өзін пайдаланамыз. Есірткі іздеуге машықтанған жануарларға да дәстүрлі өсімдік тектес бұйымдардан бөлек химиялық, синтетикалық есірткілерді де анықтауды үйретіп жүрміз. Биылғы сайыстың ерекшелігі ишілеттер кинологты да қорғауы тиіс. Яғни шартты қылмыскер шабуыл жасағанда иесіне төнген қауіптің бетін қайтару әдіс тәсілдерін көрсетеді. Бас аймақтағы әскери бөлімдері арасында өткен жарыстың үздіктері республикалық сайысқа жолдама алады. Мансұр Рысқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе 24 кз. Қазақстанда алғаш рет Ролан Гаррос турнирінің іріктеуі өтеді. Теннис турнирін Алматы қаласы қабылдайды. Жас өспірімдер арасындағы бәсекеге орталық және Батыс Азиядан 16 үздік ойыншы қатысып, 2025 жылғы Франция ашық чемпионатының жолдамасына таласып. Отандық спортқа қатысты өзге де жаңалықтармен әріптесім Аслан Қаженов таныстырады. Аслан, армысыз, сөз кезегі өзіңізде. Иә, рахмет, Динара. Алдағы минуттарда жалғастырамын. Ақтөбеде, Тобылда, Ордабасыда алғашқы кезеңнен аса алмады. Қазақстандық клубтар Еурокубок іріктеуінде бірінен соң бірі ұтылып, жанкүйерлердің ашуын туғызды. Кеше ғана Шымкенттік Ордабасы Чемпиондар Лигасы аясында Молдованың Петра Кубынан жеңілген болатын. Енді Тобыл Еуропа Лигасы аясында өз алаңында словакиялық Ружон Берок командасын қабылдап, бірден өлесемен жеңіске жеткен еді. Бірақ сырт алаңдағы алғаш қойын 5-2 есебімен аяқталған ескеру керек. Яғни қос ойын қорытындысы бойынша словакиялық клуб келесі айналымға шықты. Ал Тобыл енді конференциялар лигасында бағын сынап көреді. Яғни 25 шілде күні швейцариялық Санкт-Галлинг клубымен жолығады. Ақтөбенің де жолы болмай қойды. Олар конференциялар лигасы аясында Боснияның Сараево клубымен кездескен еді. Қос ойын нәтижесінде тараптар тең түсіп, жеңімпазды пенальтилер сериясында анықтауға тура келді. Бұл сында босниялық клуб 4-3 есебімен алға шықты. Сәйкесінше конференциялар лигасында жарысты жалғастыруға мүмкіндік алды, ал Ақтөбе үшін Еурокубоктың биылғы маусымы осымен аяқталды. Жеңісті дәстүрімізді жалғастырып, Парижде жанкүйерлерді қуантамыз. Бокстан ұлттық құраманың бас бапкері Мырзағали Айтжанов осындай мәлімдеме жасады. Қазақстандық былғар қолғап шеберлері қазір Түркістанда олимпиада алдындағы соңғы дайындықты пысықтап жатыр. Франция астанасына 21-ші шілде күні аттанады. Қазір менен командада фаворит кім деп сұрап жатқандар көп. Олимпиада алдында боксшыларды бұлай бөлуге болмайды, себебі жазғы ойындардың рухы бөлек. Олимп шыңына ең мықты деген спортшылар ғана шығады. Біздің құрамадағы жігіттердің бәрі жақсы. Біз жеңісті дәстүрімізді қайта жалғастырып, Париж төрінде жанкүйерлерді қуантамыз деп сенемін, деді бас бапкер Олимпик кезет порталына берген сұхбатында. Айта кетейік, қазақстандық боксшылар Парижде барлық салмақ дәрежесінде өнер көрсетті, яғни ерлер командасы 7 лицензия жеңіп алды. Ал нысана көздеу шеберлері 22 шілдеде жолға шығады. Спорттың дәл осы бағытынан 6-1 жолдама жеңіп алдық. Бұл өзіндік рекорд. Ольга Давгон баптайтын қыз жігіттер қазір Алматы облысындағы олимпиадалық дайырлау орталығында жаттығу жүргізіп жатыр. Нысана көздеуден соңғы дайындықты пысықтауға кірістік. Спортшылардың көңіл күйі жақсы, сәйкесінше оларға сенім де мол, деді бас бапкер Олимпик кезет порталына берген сұхбатында. Биылғы жазғы ойындарда ерлер арасында Ислам Сәтбаев, Никита Чурекин және Константин Малиновский ел намысын қорғайды. Ал әйелдер арасында Александра Ле, Арина Алтухова және Ирина Юнусметовалар жарыс жолына шығады. Қазақ күресінен үздіктер анықталды. Ақтөбе қаласында мемлекеттік қызметкерлер спартакиадасы жалғасып жатыр. Биылғы бәсекеге барлық аймақтан 700-ге жуық қатысушы жиналды. Олар 8 спорт түрінен өзара мықтыны анықтайды. Жарыстың кезекті күні қазақ күресі бойынша медальдар жиынтығы сарапқа салынды. 4 салмақ бойынша белдесулер болды. Атап айтқанда 74 келіде атыраулық Бекбол Абуов, 82 келіде бас қазақстандық Темірлан Қабасов, 90 келіде ұлтаулық Жасұлан Ыбыраев, ал аса ауыр салмақта ақтөбелік Шыңғыс Шоқпытовтар
топ жарды. Жалпы командалық есепте Атырау облысы бірінші орын алды, Ақтөбе мен Батыс Қазақстан облысының спортшылары алдыңға үштікке кірді. Сонымен спартакиада аясында бүгінге дейін үстел теннисі, гиртасын көтеру және қазақ күресінен жарыстар аяқталды. Енді шахмат, тоғызқұмалақ, волейбол және футболдан жеңімпаздар анықталады. Мемлекеттік қызметшілердің арасында спартакиадасында плюс 90 келі салмағанда жеңімпаз атандым. 4 белдесу өткіздім. Барлығында таза есебімен ұттым. Осы жарысқа 2-ші жыл қатысып тұрмын. Былтыр 2-ші орын алғам. Биыл осы есені қайтардық. 1-ші орынға ие болып жатыр. Белдесулер өте тартысты болып. Осы финалдық белдесу және осы финалдың алдындағы белдесу қиындау болды. Мақты палуандары болды. Біреу Батыс Қазақстан өнерінен, біреу жаңа Павлодар облысының өнерінен. Динара, менде бар ақпараттар әзірге осындай. Сөз кезегі өзіңізде. Иә, Аслан, Париж Олимпиадасына 7 күн қалыпты басталуына. Жалпы енді боксшы жігіттеріміз туралы жиірек айтасыз ғой, ал боксшы қыздарымыз туралы не айтасыз? Дайындықтары қалай? Yeah, біздер бокстан да, әйелдер бокстан да лицензия алдық. Үш қызымыз ел намысын қорғайды. Карина Ибрагимова ең бірінші болып лицензия алған балтар Азия ойындарында, одан кейін биыл Назым Қызайбай мен Валентина Хальзова үштігі осы қазір дайындалып жатыр. Әрине, үміт бар, өйткені бізде бұған дейін әйелдер боксынан жүлде әкелген тарихта енді сондай жағдайлар бар, жақсы жетістіктеріміз бар, мектеп бар, жақында бас бапкерде ауысты, Италиядағы лицензиялық турнирден кейін бас бапкер ауысты, бірер ай болды, жаңадан жұмысқа кірісті, соның барлығынан енді бір үлкен серпін күтіліп отыр. Жанкүйерлер, әйелдер боксының да жанкүйерлері көп. Және сенеміз қыздарға. Олар қателеспесем сол ерлермен бірге аттанады. Енді өткен бокс федерациясы бір. Нақты ақпаратын білмеймін, бірақ бізге боксшылар 21 шілдеде аттанады деген ақпарат берді. Және барысын бақылап отырамыз. Осы 24 кезеттен тікелей эфирде ақпараттар таратамыз. Хабар арнасы айтпақшы көрсетеді тікелей эфирде осы әйелдер боксы, ерлер боксын. Сол жақтан да қалың жанкүйер тамашаласа болады. Жанкүйер болса болады. Иә, спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Біз жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырайық. Парижде ресми түрде Олимпиада қалашығы ашылды. Оған шетелден келген спортшылар біртіндеп қоныстанып жатыр. Қалашық 52 гектар аумақты қамтиды. Оған 14 мың адам жайғасады. Спортшылар мен делегаттардың қауіпсіздігін 4 мың тәртіп сақшысы қамтамасыз етеді. Бұл аумақта үйлерден бөлек жаттығу залдары, емхана мен допингке қарсы орталық орналасқан. Нысанды салу үшін 2 миллиард евро жұмсалған. Олимпиада ойындары аяқталғаннан кейін үйлердің 3-тен 1-і мемлекеттік баспана ретінде пайдалануға беріледі. Париждегі әйгілі салтанат қақпасы маңында қазақ спортшыларының суреттері пайда болды. Фотокөрмені Қазақстанның Франциядағы елшілігі, спорт министрлігі мен ұлттық олимпиада комитеті ұйымдастырған. Ұлттық құраманың 12 атлетінің суреттері тура дипломатиялық миссияның қақпасында ілулі тұр. Алдағы жазғы олимпиада ойындарында 80 қазақстандық 25 спорт түрінде бағын сынайды. Әдемі көрме. Суреттерден бірден Рыбакинаны таңдым. Өйткені теннис жарыстарын үзбей көремін. Олимпиада кезінде қалада болмайтын мөкінішті, бірақ ойындарды онлайн көремін. Парижде таныс адамдардың суреттерін көру қызық екен. Мұнда өзбекстандықтар көп емес. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар. Арна қосыл болсын.